Менің аты жөнім Рысқан Мұратұлымын, Қазақстан азаматымын. 2007 жылы Қазақстан қоныс аударғанбыз. 2018 жылдан 2019 жылы жайылым ақымды ала алған жоқ. Оны со жақта берілмей отыр. Соны беруін талап етемін. Со жайылым қанша көлемдегі жайылым бұл? Енді көбісін ұмытып қалдым, қыстаулық жайылыстық жерім 1600 му. Енді жайлау, көктем, егістік жер, олар енді бар, бірақ оның қанша екенін толық есімнен шығып кетті. Кінәшқа сол жердегі індерімнің қолында. Жаңағы бұл жерді сізге қашан, қай жылы берді? Бұл жерді бізге 97 жылы бөлінген, одан бұрын 85 жылы бір бөлінген, екі бөлінген. Бұны жүңяңның құжатында 50 жылға өзгермейді деп біз берген 50 жылға. Сосын жылда төлеп тұрамыз деді ма? Жаңағы ақша төлеп тұрамыз деп деді ма жылда? Бұрынғы ақшаларын 2017 жылға дейін жаңағы бөтесін ақшасын беріп тұрған болатын. Енді әзір менің тіке немені мұрагер жоқ деп, әзір мен 5 бала шағаммен осы Қазақстанда тұрам, соны мұрагер жоқ деп отырам. Не үшін мұрагер жоқ? Менің інілерім, қарындастарым, 4 қарындасым, 4 інім бар сол жерде. Бәрі соның мұрагер болады. Кінәшқа, нопас кінәшқа бәрі сол інілерімнің қолында бар. Мына ел басына, халықараға бәрінен көмек сұрап, осы жұмыстарымды алып беруін өтінемін. Hello. This gentleman's full name is Murat Rıskan, was born February 13, 1958. He is a citizen of Kazakhstan now. He was migrated from China to Kazakhstan in 2007. He said he has farmland 1,600 mu in Tenzin settlement of Shalobao village, Barkol Kazakh Autonomous County in Kumul region, Xinjiang, China, given to him in 1997 for 50 years ownership, and the Chinese government promised him to pay compensation for this grassland. For this grassland, I'm sorry, his grassland, for this grassland, compensation for this grassland every year. But from 2018, the Chinese government didn't pay a single penny to him. Now he asks help from the president of Kazakhstan and international human rights organizations can help him get his compensation for his grassland.